Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы болмыс, яғни онтология ілімі. Философиядағы болмыс проблемасы. Осы дәріс барысында қарастырылатын негізгі мәселелер, бірінші болмыс категориясы, яғни болмыс ұғымы ретінде болмыстың түсіндірілуі, екінші мәселе болмыс туралы ілім. Яғни бұл нені зерттейді? Осы философиялық білім түрлерінің, философияның өзге тармақтарының қалыптасуындағы бұл ілімнің рөлі қандай? Үшінші мәселе мына қазақ философиясындағы болмыс ұғымының зерделенуі. Оның ішінде Абайдың, Шәкәрімнің ұғымы, жалпы болмыс туралы. Енді болмыс мәселесі бұл философияның іргелі мәселелері. Философияның барлық білім түрлерінің негізі, яғни рухани өзегі осы болмыс проблемасында, яғни болмысты тану мәселесінде жатқандығын ескерген жөн. Себебі мына біз бұған дейін айтып өткен философия барлық қоғамдық сана формаларына өзінің жетекші қызметін атқарып отыратын болса, осы өзінің жетекшілік қызметін атқаруда негізгі мәселе осы болмыс проблемасынан туындайды. Осы философияның қалыптасуына да тікелей әсер еткен болмыс жөніндегі сауал, бұған мысал ретінде мынау грек мәдениетіндегі философиялық мектептердің қалыптасуын айтуымызға болады. Мысалы, ерте кезеңдегі грек философиясындағы себебі адам болмысының, жалпы адам тұлғасының ерекшелігі оның танымында жатса, ал танымның негізінде осы болмысты тану, болмыс туралы тұжырымдамалар жатыр. Осы болмысты зерттеу осы мыңдаған жылдар бойы адамзат әлемінде жаңа білім түрлерінің, ғылым түрлерінің дамуына әсер етті. Ал ғылымның дамуы бұл қоғамның дамуына тікелей әсер ететіндігі ақиқат. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, біздер философиядағы болмыс проблемасын зерделеуде тек қана болмысты философиялық проблема, категория, ұғым түрінде ғана емес, барлық қоғамдық сана түрлеріне, ғылым мен білімнің түрлеріне әсер етуші негізгі мәселе, басты идея екендігін түсінеміз. Енді болмыс ұғымына келетін болсақ, болмыс бұл айнала қоршаған орта, табиғат, адам баласының көз алдында өмір сүріп жатқан нәрселер. Яғни барлық өмір сүруші нәрселерді біздер болмыс дейміз. Ал болмысты танудың негізгі мәселелеріне келетін болсақ, осы өмір сүруші нәрселердің заңдылықтарын, табиғатын, қалыптасу ерекшеліктерін, қалыптасу негіздерін зерттеу бұл ертеден келе жатқан философияның негізгі сауалдарының бірі болып табылады. Сол себептен болмыс философияның негізгі мәселесі ғана емес, негізгі категориясы. Болмыстың категориялары, болмыстың проблемалары, болмыстың заңдылықтары философияның негізгі категориялары болып табылады. Болмыс бірнеше түрге бөлінеді. Бірінші бұл табиғат, яғни әлем, адам болмысы бар, қоғам болмысы бар, өмір болмысы бар. Яғни адамның өмір сүруінің өзі белгілі бір болмыс арқылы көрінеді. Осы философияда болмыстың негізгі зерттелуі бұл болмыс түрлерін ажырату, айқындау және оның түпкілікті себептерін анықтау. Мысалы, табиғат ол өзінің
болмысы мен ерекшеленеді. Мысалы, табиғат болмысы деген кезде біз табиғаттың өзінің құрылымын, оның заңдылықтарын білеміз. Адам болмысы деген кезде адамның рухани әлемін, санасы, табиғаты, рухы, ақыл парасаты, білімі, сезімталдық қасиеттері, яғни адам болмысының, адамның қалыптасуының, сәрекетінің негізінде жатқан біз қасиеттерді, құндылықтарды білеміз. Ал қоғам болмыс деген кезде қоғамның өзінің құрылымын, заңдылықтарын, өзінің даму механизмдерін біз зерттейміз, мысалы қарайтын болсақ. Мінекей осылай болмыс кете береді. Яғни болмыс проблемасы бұл болмыстың түрлеріне, құрылымына тығыз байланысты. Ең алғаш рет болмысты философиялық проблема ретінде көтерген антика дәуіріндегі грек философтары. Элей мектебінің өкілдері Парменид Зенон деген ірі ойшылдар осы болмысты арнайы категория ретінде, арнайы мәселе ретінде қарастыра бастады. Бірақ бұл уақытқа дейін болмыс мәселесі қарастырылмады деген сұрақ туындамау керек. Ең алғаш рет грек философиясында субстанция мәселесі, бастапқы себепті зерттеу мәселесі орын алды. Осы мәселенің қозғалуында да осы болмысқа қатысты мәселелер жолға қойылды. Мысалы, табиғаттың құрылымы, табиғаттың неден тұратындығы жөнінде мына Милет мектебінің өкілдері қарастырса, ең алғаш рет философиядағы даму проблемасын көтерген бұл мынау Гераклит деген философ, жаңағы Эфес қаласынан шыққан. Бұл жалпы табиғатта әлемде барлық нәрсе даму үстінде, қалыптасу үстінде деген тұжырымдар жасады. Осы философтың тұжырымы жалпы мынау жаратылыстандық бағытта жаңа білім түрлерін қалыптасуына үлкен әсер етті. Енді мына болмыс мәселесінің арнайы философиялық проблема ретінде қарастырылуы бұл мына жаңа категориялардың қалыптасуына әсер етті. Жалпы философияда ғылымдағы категориялардың рөлі қандай дейтін болса, бұлар біріншіден бұл мына ақиқатқа жетудің құралы. Категория деген ең бірінші құрал. Біздер категория арқылы мәселені танимыз, мәселені зерттейміз. Яғни соны зерттеу арқылы жаңа идея ұсынамыз. Сондықтан да сол себеппен, сондықтан да осы антикалық философияда, грек философиясында Элей мектебінің өкілдері уақыт, кеңістік, қозғалыс, тыныштық осындай физикалық құбылыстарды негіздейтін категориялардың ғылыми айналымға енуіне үлкен әсер етті. Грек философиясында болмыстың іргелі заңдылықтарын зерттеген соған үлкен көңіл бөлген философтар бұлар Платон және Аристотель. Аристотель болмысты зерттеудің негізгі принциптерін ұсынған философ деп айтамыз тарихта, неке философия тарихында. Енді болмыстың жалпы философиялық категория ретінде біз негізгі мағынасын айттық. Бұл болмыс дегеніміз бар, яғни өмір сүріп жатқан нәрселер, табиғат, адам, қоғам, тарих, болашақ, мінекей қалыптасқан, өмір сүріп жатқан нәрселердің барлығын біз болмыс дейміз. Екінші мәселе, болмысты зерттейтін ілім бұл онтология деп аталады, яғни болмыс туралы ілім. Болмыс бұл философияның іргелі жаңағы тармақтарының бірі, жалпы онтология, болмыс туралы ілім. Бұл соңғы ғасырларда қалыптасты, себебі жаңағы философия тарихында қалыптасқан тұжырымдамалар, идеялар осы арнайы ілім шеңберінде зерттеуді қажет етті. Тағы да қайтып оралатын болсақ, антика философиясындағы, яғни грек мәдениетіндегі философиялық проблемалар, осы философиялық проблемаларды зерттеу бағытында қалыптасқан мектептер, Милет мектебі, Элей мектебі, Пифагоршылдар мектебі, Платонның ілімі, Аристотельдің философиясы осы болмыс проблемасының шеңберінде барлық ғылым түрлерінің қалыптасуына әсер етті. Мысалы, физика, математика, астрономия, геометрия ғылымдары
сонау грек мәдениетінде қалыптаса бастады. Ал осы ғылымдардың ар жағында жаңа айтып өткендей болмыс проблемасы жатыр. Енді онтология, яғни болмыс туралы ілім нені зерттейді? Бірінші, болмыстың қалыптасуы мен мәңгілігі. Яғни осы әлем қалай қалыптасты, қалай өмір сүреді. Ең бірінші мәселе осы. Екінші, болмыстың іргелі заңдылықтары. Мысалы, әлемнің қандай фундаменталды заңдылықтары бар, іргелі заңдылықтары бар. Мысалы, жалпы әлем, мына қоғам, білім, ғылым, бұл әлемнің жалпы іргелі заңдылықтарын зерттеу арқылы дамиды. Барлық ғылым осыған бағытталады. Мысалы, ғарышқа ұшу үшін адам баласы жерді зерттеу үшін ғарышты меңгеру қажет болды, игеру қажет болды. Ғарышты игеру үшін адам сол ғарышқа шығатын жаңағы техниканы ойлап тапты, ракетаны. Ал ол ғылымды қажет етті. Мысалы қарайтын болсақ, яғни болмыстың іргелі заңдылықтары, мынау ғарыштың заңдылығы бар, жердің заңдылығы бар. Осылардың барлығы осы жаңағы болмыс туралы ілімнің негізгі проблемасы. Келесі, болмыстың қозғалысы мен дамуы. Яғни жер, мысалы, табиғат әлем болмыс дейтін болсақ, онда ең бірінші мәселе ол материя. Яғни осы жер. Жердің өзіндік заңдылықтары бар. Яғни жердің өзінің қозғалысы бар. Бұл қозғалыс бүкіл әлемнің жаңағы ғарыштың заңдылықтарымен тығыз байланысты. Келесі нәрсе болмыстың құрылымы. Яғни, мысалы, табиғат болмысын алып қарайтын болсақ, ол бірнеше өзінің құрылымынан тұрады. Мысалы, адам болмысын алып қарайтын болсақ, адам болмысының өзі бірнеше аспектіден тұрады. Мысалы, руханилық, физиологиялық адамның дамуы, адамның биологиялық дамуы мысалы қарайтын болсақ. Келесі нәрсе, мына рух дегеніміз не нәрсе? Жалпы болмыс туралы ілім бұл рухты зерттейді, адамның рухын. Келесі мәселе жалпы адамның өмір сүруі, сананы зерттейді. Болмыстың мәні неде? Жалпы мысалы адам тұлғасын анықтайтын, зерделейтін болсақ адам тұлғасын. Адамның тұлғасы оның болмысы арқылы ерекшелігі. Осындай мәселелерді жалпы онтология болмыс туралы ілім зерттейді. Енді болмыс мәселесі бұл философияның іргелі мәселесі. Бұл тек қана грек мәдениетінде ғана зерттеліп қана қойған жоқ. Болмыс мәселесі орта ғасырларда да зерттеді. Жалпы мынау Әл-Фарабидің философиясында, Ибн Синаның философиясында, мына өзге де ислам ғалымдарының философиясында, еуропалық философияда да болмыс мәселесі зерттеді мысалы. Фома Аквинскийдің, Аврелий Августиннің ілімдерінде. Мынау жаңа дәуірде де болмыс проблемасы зерттелді, мысалы қарайтын болсақ. Мына классикалық неміс философиясында да болмыс мәселесі зерттелді. Енді кешегі соңғы ғасырларда, 20-шы ғасырда еуропалық философияда болмыс мәселесі кең көлемде зерттеле бастады. Себебі ғылымның, техниканың дамуы, адамзат өркениетінің жаңа деңгейге өтуі осы болмыс проблемасын, болмыстың іргелі заңдылықтарын, әсіресе адам болмысын жаңаша деңгейде зерттеуді талап етті. Сол себеппен онтология ілімі бұл да қазіргі уақытта да өзінің терең жалпы мағынасына ие, себебі жаңа біз айтып өткендей, қазіргі адамзат әлемі бұл жаһандану заман дәуірінде өмір сүріп жатыр. Осы жаһандану дәуірінде өмір сүруде ең басты мәселе бұл болмыс мәселесі. Осыған байланысты 19-шы ғасырларда еуропалық философияда Канттың ілімінде, Гегельдің ілімінде, одан кейінгі ғасырда уақытта Фридрих Ницшенің ілімінде, Артур Шопенгауэрдің ілімінде, Серион Керкегордың ілімінде, 20-шы ғасырдың басында мына экзистенциализм философиясының өкілдері Мартин Хайдегердің болмыс және уақыт деген еңбегі бар, жаңағы Карл Ясперстің ілімінде, басқа да философтардың ілімінде болмыс проблемасы жаңаша қырынан зерттеле бастады. Мына бұған дейінгі біз дәрісте айтып өткендей,
немістің философы Мартин Хайдегер осы болмыстың негізгі заңдылықтарын, негізгі іргелі проблемаларын адам болмысының шеңберінде қарастыра бастады. Мысалы, біз болмыстың түрлерін бір-бірінен ажырата алмаймыз. Болмыстың түрлері бір-бірімен тығыз байланысты. Мысалы, табиғат, адам бұл әлемде өмір сүреді. Адамның өмірі болашағы бұл табиғатпен тығыз байланысты. Ал табиғатқа әсер ететін бұл адамның санасы. Осындай мәселелердің тоғысу уақытында болмыс проблемасы жаңа деңгейде, жаңа іргелі деңгейде қарастырыла бастайды. Жаңа айтып өткендей, болмыс бірнеше түрге бөлінеді. Бұл негізінен табиғат болмысы, адам болмысы. Адам болмыс деген кезде біз рухани болмысты айтамыз, қоғам болмысын айтамыз. Сонымен қатар қазіргі жалпы әлемдегі мына ақпараттық технологияның ғылымның дамуында біз осы адам қоғам болмысына әсер етіп жатқан қырларында ескереді жалпы бұл мәселе. Табиғат болмыс деген кезде біз оның негізгі атрибуттары арқылы қарастырамыз. Бірінші субстанция, яғни оның бастапқы себебі, екінші нәрсе бұл заңдылық, үшінші даму, келесі сана, байланыс, құрылым, структура, мысалы табиғаттың өзінің құрылымы бар, көп өлшемділік табиғаттағы, жекелеген нәрселердің болуы, жалпы ұйымдасқан түрде қалыптасуы. Жалпы табиғат болмысының шеңбер негізгі белгілерін біз осы негізде ажыратамыз. Енді біз жаңа айтып өттік, болмыс мәселесі деген кезде бұл негізінен философиялық білім түрлерінің қалыптасуындағы негізгі қызметін. Енді болмысты зерделеу бұл адамның өзін қоршаған әлеммен тығыз байланысының жалпы адамның өмір сүруінің негізгі тәжірибелерінің қалыптасуының айшықты негізгі белгілері болып табылады. Келесі мәселе бұл мынау қазақ философиясындағы болмыс мәселесі. Кез келген халықтың мәдениеттің негізінде тұратын бұл мәселе болмыс. Жалпы адамзаттық мәдениеттің әсіресе әр халықтың мәдениетінің негізінде тұрған жалпы туындылар, өнер түрлері осы болмысты зерделеу, болмысты меңгеру, игеру және соның деңгейінде болмысты қалыптастыру арқылы көрініс табады. Қазақ философиясында болмыс бұл табиғат, екінші мәселе бұл адам, яғни уақыт, өмір, өмір сүру, жалпы ел болып өмір сүру, ұлттық құндылықтар сақтау, мынау тәуелсіздік, бұның барлығы осы болмысты негіздеу арқылы көрініс тапты. Жалпы қазақ философиясында болмысты бұл жалпы мына ұлтқа, ұрпаққа соның бір өмір сүруінің негізгі болашағына әсер етуші негізгі құндылық ретінде қарастырылады. Мысалы, қазақ философиясында мысалы атамекен, туған жер деген ұғымдар бар, мысалы қарайтын болсақ. Енді мен бұл жердегі айтайын деп отырғаным, ұлттың өмір сүруі бұл табиғатпен тығыз байланысты болды. Қазақ халқы мынау табиғи кеңістік, тарихи кеңістікте осы өзінің ұлт ретінде, ел ретінде, мемлекет ретінде қалыптасуын ғана емес, жалпы оның әрмен қарай дамуын қамтамасыз етуде табиғат болмысына, ұлттың болмысына ерекше мән берген. Сол себептен біздің бір ойланатын нәрсеміз, мына 20-шы ғасырдың басында еуропалық философияда зерттелген таза сана мәселесі, мына болмыстың іргелі проблемаларын зерттеу мәселелері жалпы мына көшпелі тұрмыстағы халықтың мәдениетінде көрініс тапқан. Мысалы, Мартин Хайдегер тіл болмыстың үйі деп айтатын болса, тұжырымдайтын болса, шын мәнінде қазақ мәдениетінде болмыстың бір үлкен бір ірге тасы ретінде тіл шынымен де өмір сүрді.
Осыған байланысты қазақ философиясында ана тілі деген ұғым бар. Яғни сөз өнері үлкен рөл атқарды, мысалы қарайтын болсақ. Мысалы поэзия, күй өнері үлкен бір мәдени құбылысқа айналды. Бұның ар жағында осы болмысты қалыптастыру, сақтау, болмыстың рухани тереңдігін сақтау мәселесі бар. Осы тұрғыдан қарайтын болсақ, қазақ философиясында болмыс мәселесі бұл ұлттың, мемлекеттің тұтастығын қамтамасыз етудің негізгі білімі ретінде қалыптасқандығын біз көреміз. Енді болмыс мәселесіне келген кезде мына жыраулардың, билердің және Абай, Шәкәрім сияқты ірі ойшылдардың еңбектерін біз қарауымыз керек. Біз жаңа жаһандану мәселесі дедік. Абайдың идеялары, жыраулардың идеялары негізгі мына ұлттың болмысын сақтау, ұлттың болмысының, халықтың болмысының рухани тереңдігін сақтау мәселесіне көңіл бөледі. Жалпы әр ұрпақ мынау әлеммен, табиғатпен, болашақпен, өткен тарихпен байланыста болады. Осы адамның өзін қоршаған орта мен рухани байланысын айқындайтын дүние бұл оның рухани тереңдігі, даналығы екендігін жалпы Абайдың философиясында да айтылады. Сол себептен біз болмысты философияның іргелі проблемасы ретінде қарастыруда жалпы тарихтың жағдайында ғана емес, бүгінгі уақыттың жағдайында ғана емес, жалпы болашақтың жағдайында адамзат әлеміне, әр адамның өзінің болашағына қатысты мәселелерді зерттеуге үлкен әсер ететін тәжірибелердің, тұжырымдамалардың, білім түрлерінің жатқандығын біз көреміз. Сол себептен бұл болмыс проблемасы адам баласының өзін қоршаған әлеммен үнемі үздіксіз қарым-қатынасының өрісіндегі тәжірибелерді, білімдерді терең түсінуге үлкен әсер етеді. Осы тақырып барысында айтылған мәселелерді терең түсіну үшін әсіресе мына соңғы сұрақ бойынша қазақ руханиятындағы мына қазақ мәдениетіндегі әсіресе Абай мен Шәкәрімнің шығармаларындағы осы болмысқа қатысты ойларды терең түсіну үшін мен мынадай студенттерге сіздерге жалпы мынадай сұрақтарды ұсынғым келеді. Бірінші мәселе. Болмыс ұғымы философияның іргелі проблемасы ретінде мына Европаның философиясында, Грек философиясында, әсіресе Қазақ философиясында қалай зерттелген? Яғни қандай деңгейде, қандай бағытта зерттелген? Қандай мәселелерге көңіл бөлген? Болмысты негіздеуде, түсіндіруде. Екінші мәселе, Абай қара сөздеріндегі жалпы адам болмысына байланысты, ел болмысына байланысты, адамзат болмысына байланысты қандай мәселелер қозғалған, яғни зерделенген, көңіл бөлінген қандай мәселелерге. Үшінші сауал, сұрақ, мына болмыс ілімінің философиялық ілім ретінде адамзат мәдениетіндегі білім мен ғылым түрлерінің қалыптасуындағы рөлі қандай? Төртінші сұрақ. Адам болмысының ерекшеліктері неде? Яғни адам болмысының құрылымын біз қандай категориялар арқылы зерделей аламыз? Келесі сұрақ. Шәкәрімнің шығармаларындағы адамның тұлғалық болмысына қатысты ұсынылған негізгі категориялар қандай? Мысалы, Шәкәрім жалпы мына 19-шы 20-шы ғасырларда қазақ ойшылдары мынау білімге, адамгершілікке байланысты жалпы терең идеялар ұсынды. Осы идеялардың ішінде мысалы адамның рухани қалыптасуында оның білімді адам ретінде қалыптасуына әсер ететін қасиеттер қандай, жалпы қандай қасиеттер? Осы жағында біз осы бағытта біздің қазақтың ойшылдары өздерінің идеяларын
ұсынған болатын. Осы идеялардың рөлі қандай?